тәуелсіздік бабалар арзауы, ұрпақтың қол жеткен киелі кезен, тәуелсіздік таңбасы таста, қаны қара жердің тамырында жатқан құдіретті сөз. Тәуелсіздік аш терме келген тәтті жеңіс, төгілген қанның, өлмеген жігердің отымен келген ұлы күн. Сұңғар шауып жол жағадан талаға, жерің үшін жаның болып садаған, қолды ұрып Ресей елге табындық, азаттықтан, бостандықтан айрылдық. Ашаршылық жұрты болып ұлтымның, құмырсқадай қайран жұртым қырылдың, ұлы оттан соғыс үшін қан майдан жан алысып ұлы жеңіс тойланған. Семей атым полигоны жарылып, зардап шегіп қасіретін жамалдап, жүрегінде арман өмір өшпеген, қайран жастар азаттықты көксеген. Қайсар ұлы қайраттың, еді қазақтың, ел есімін ақтағандай азаттың. 1991 жыл алаш жұртының арманы болған азаттық таң атқан жыл. 1992 жыл 4 маусым Қазақстан Республикасының рәміздері туы, ел таңбасы және гимні қабылданды. 1993 жыл 15 қараша төл теңгенің тұғырға мінген жылы. 1995 жыл 30 тамызда ата заңымыз қабылданды. 2011 жылы Қазақстанда алғаш рет қысқы Азия ойындары өтті. 2017 жыл Экспо 2017 халықаралық көрмесі ұйымдастырылды. 2017 жыл елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы жарық көрді. 2020 жыл Абай Құнанбаев атамыздың 175 жылдығын тойладық. Ұлтаны болмай ұлтымның, ұсақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқымның, белігім бас ұртымның, мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен ғаламның шұғыласынан жаралдым. Миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның, мен қазақтың ұлымын. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлімнің қисам барлығын әрбір туған жер қымбат. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлімнің қисам барлығын әрбір туған жер қымбат, мен қазақтың ұлымын.